Сіздермен Ясин және қасында Еркен ағасы. Сәлем, достар. Достар, бүгінгі видеода біз мамам, папамыз қалаға шақырып жатыр. Біз қалаға баратын боламыз. Біз әзірше ауылдамыз. Қалада мамам, папамыз бізге бірде тұрады, бір үйде тұрады. Ал кеттік, бастаймыз. Кеттік. Қалаға киімдерімізді дайындап берейік. Ой, менің кафе екен ғой. Өзің үйіме бар. Иә, біз бір үйде тұратын боламыз қалада. Так, мына жақта киімдерімді ала берейін. Чик-чик. Бізге 10 күн демалыс берді апай. Бұны алып алайын. Так, мына жаққа салып қояйын. Кеттік. Қаяқтасың? Артта дауыс шығып жатса, кешіріңіздер. Әжелеріміз отыр. Ей, ка мен такси заказ берейін. Я мен оғанша сен қасыма келе беремін. Так, қазір. Алло, алло. Такси ма? Иә, иә. Қалаға такси, қалаға бола ма? Иә, иә. Иә, сау болсын. Ендеше, достар, мен қалаға жеткенде түсіретін боламын. Так, такси ана жақтан тастап кетті бізді. Так, соткамды алайын. Осы біздің қаламыз. Ана жақта YouTube хаусымыз бар біздің. Иә, Еркіназ? Иә. Уже біз бірге YouTube түсіреміз. Ей, менен озып кеттің ғой. Мен бара беремін үйге. Так, үйге кірейін. Міне, үй осындай жалпы. Достар, кешіріңіздер. Еркіназ звондап қалды. Так. Ой, мен алыста жүрмін ғой қазір. Табарым. Үйге келсе тез. Мен, достар, обзор түсіріп кетейін үйге. Мына туалет, ванна. Мама, папа, если что, бізді шақырып алды. Сосын өздері тойға кетіп қалды. Үйге қараңдар деп. Осы жақта телевизор көресің. Мына жақта әжетхана. Мына жақта тамақ ішетін жер жалпы. Бірінші этаж осындай. Ана жақта гардероб. Мына жақта, достар, гардероб. Ал мына жақта біздің бөлмеміз бар. Мына жақта сабақ оқимыз біз. Мына жақта Еркеназдың бөлмесі. Бұл жақта мама, папалар да жата берді біздің бөлмемізге. Мына жақта менің бөлмем. Компьютер, сол жақта жатамын. Мама, папалар жата береді бұл жақта да. Осындай мына жақта гардероб, мына жақта качать ететін жер, короче. Міне, біз қаланы әлі дұрыс білмейміз. Біз қаланы дұрыс білмейміз. Аналар не білмеймін. Алло, ойбай, мама звондап жатыр. Алло, мама, не болды? Е, балам, не, киноға барасыңдар ма? Иә, иә, барамыз. Кино қай жерде? Ана екі этажный, андай ағаштан жасалған көріп тұрсың ба? Иә. Сол жақта екінші этажында кино бар. Бірінші этажында PlayStation. Киноға барып қайтсаңызшы. О, иә. Как раз кеттік, Еркіназ. О, барамыз ба? Иә. Мама өзі айтып отыр ма? Иә. Сен мамаң рұқсат берген шығар. Кеттік. Осы жерде ау деймін, иә, походу. Ассалаумағалейкум. Ассалам. Уағалейкум ассалам. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Не істейсіңдер? PlayStation или кино? Кино, кино ма? Иә, иә, кино. Қандай кинолар? Веном, кеттік бәрін таста. Сондай кинолар бар. Онда біз Веном көрейік. Жарайды. Бағасы 2500 алмас. Ал анаған да 2500 алмас деп қой. 2500. Иә, болды, беремін. Билетті бермейсіз ба? А, алыңдар. Опа, берді ғой, кәмә, саған билетті беремін. Алса еу. Алдым. Маш, анау тұр ғой билет. Рахмет. Кеттік. Веномны көрейік. Ойбай, ойбай, ойбай. Ой, мынау не, шыға алмай қалдым. Так, ең артына отырайық. Арада бір сағат өткен соң. Жарты сағат қалды әлі ше. Қызық болды. Арада жарты сағат өткен соң. Болып бітті. Ойбай. Не, билетіңізді қайтып алыңыз. Кеттік. Еркеназ, кеттік. Үйге кеттік. Әлі біз ауылды дұрыс білмейміз. Бірақ анау, жоқ. Анау тұрған көрші сияқты ғой, иә. Көрші сияқты ғой. Ертең танысамыз. Онда ұйықтайық. Мама сонда қашан келеді? Олар білмеймін, кетіп қалды олар бір жаққа. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Қайырлы таң. Тамақ істей аласың ба? Еркеназ, істеші. Торт істеші. Мен де. Ей, есік жауып қоймаса, енді кезектеп жуамыз. Болды. Тамақ істе. Иә, мен кеттім компьютер. Видео түсіріп тастайын, бұл уақытта компьютерде видео түсірмей қайдамын. Так, осылай, осылай. Так. Так, қазір достар видео түсіріп болайыншы. Видеоны түсіріп болдым. Енді монтаждау керек. Сосын монтаж жеп тамақ жеп аламын. Еркеназ, тамақ дайын ба? Я кел. Иә, иә. Тортын жеп алып сумен. Сен жемейсің бе? Жоқ, жемеймін. Қарным тойды. Мен мына жаққа отырайыншы. Қалған енді не алған сияқты. Ой, мына жаққа отыра алмай қалдым. Так, ана жақта мына жаққа отырайыншы. Мына стаканды апара сал. Онда мен кеттім, қаланы танысып қайтайын. Мен не ғой? Кеттім онда. Есікті құлыптап шыға салайық. Чик-чик. Көршіге барып келейікші, бірінші көрейік. Түк-түк-түк-түк, көрші. Ашық, ашық. Ашық, ашық. Кір. Сәлем, мен Новыйдан келгенмін. Сәлем, атың кім? Ясин, сенің ше? Әлімжан. Сәлем. Мен жаңадан келгенмін. Атың кім? Еркеназ. Сенікі ше? Менікі Аружан. Осы қалада тұрасыңдар ма? Иә. Әлімжан, дос болайық. Давай, давай. Не жасап жатсың? Мына биологияны істеп жатқанмын, мынандай зат беремін. Биология істеп берейін ба? Иә, иә. Так, қазір істеп беремін. Онда мен үйге кеттім. Еркеназ, сен көршілермен сөйлесе тұр, мен таныс шығайын. Мына жақ мектеп ау деймін. Ана жақта мектеп екен. Қазір Аружан істеп беремін. Мына жақта жаңа кеше көрдік қой, киноға барғанда. Мектеп. Мына жақта Мына болдым. Ойбай, мына жақта киім сатады екен мына жақта. Аружан болдым. Иә, рахмет. Онда мен кете берейін. Иә, иә. Давай. Давай. Так, мына жерде, мына жақта ноутбук ойнайды. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Не керек? Просто танысып жатқанмын ғой. Мына жақта компьютер, мына жақта ноутбук ойнайтын жер екен. Так, ойбай. Ана салон сияқты, иә? Иә, ана салон сияқты. Сөйтсек салон ғой. Мына салон. Салон жұмыс істеп жатыр. Жұмысқа тұрып алсай салонға. Давай. Мамадан сұрап бар бәле. Бір бәле қылып ше. Телефон алайын. Қаланы танысып шығып болған соң көрсететін боламын, достар. Так, достар, таныс болдым. Қанша 3 сағат өтіп кетті. Ана жұмысын істеп болған шығар, тұрып алған шығар. Балконда жата тұрайын. Қазір, қазір барам, барам. Еркеназ келген сияқты. О, жұмысын істеп болдым ба? Иә. Кеттік онда. Қаланы аралап біттік қой біз әрең дегенде. Так, достар, мен не жата тұрайын. Достар, кешірім сұраймын, видео дауыс шығып кетсем шықты. Так, ұйықтайын. Ойбай, балконда жата жатып тұрайын жаңа тикток. Ойбай, ұйықтап кеттім. Ой, тұрайын. Качалка ете тұрайыншы. Тренировка жасап. Так, бірінші, давай, турник тартайыншы. Ойбай, так. Ах. Енді жүгірейінші. О, так, бірінші, екінші, скорость, үшінші. Ойбай, ойбай, ойбай. Так, ойбай, тоқтатайын. Ах, тартылайын. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ух. Так, на, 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 на. Так. Осымен, достар, видео аяғына жетті. Осымен, достар, видео аяқталады. Сіздерге ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік. Спайдермен деймін. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Пока-пока.